Баршаларыңызға ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Зага. Бүгінгі видеода біздер дейтін өте керемет Free Fire ойынынан кішкене болса да аккаунтымызға прокачка жасайтын боламыз. Прокачка деп прокачка емес. Бүгінгі видеода біздер дейтін штани ангелын түсіретін боламыз. Видеомыз бастамастан бұрын арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше мен дейтін көп сөйлей бермей видеоны бастайын, ал біз видеомызға кеттік дайте. Так, короче, достар, енді біздер дейтін видеомызға да оралдық. Енді менде ең алғашқы видео болғандықтан сөйлей алмау, анау мынау сондай мұндай ондай болып тұрады. Енді так, бізде пополнениеге кіріп, так, бір егіз алатын заттарымыз бар. Соларды алайық. Так, опа, эмоцияны аламыз. Өте керемет, қандай эмоция бізде? Так, опа, осылай шаш қайрады екен. И так, бізде аяқ киім, және де бізде шаш, и бізде киім, и бізде асыңыз жағы. Так, тағы да 500 алмаз болса, анау шапканы алуға болады екен. Так, бізде дейтін, штани ангеланы алуға бізде мүмкіндік өте көп. Себебі бізде 150 жетон бар. 150 жетон болса, бізге как раз 100 жетон болса, штани ангеланы, мынау розовый ма, күлген ба, осыны түсіретін боламыз, осыны бар ғой. Осыны, маған осыны түсірген да, бірдеңе қылып. Так, енді бізде дейтін, менде, ешқандай тактика жоқ. Не болса да түсет деген оймен айландырып көрейік. Енді алпысты деп, так, сразу 5 попыткадан. Айбай, өңке біреулер ма не? Ничего, нормально. Екеу, төртеу, алтау. Ойбай, жетеу түсті, үшеу деген болсын. Так, не істейміз? Біреулеп көреміз, или біреулеп көрмей қойын ба, не қылайын болсын? Так, көрейік. Ебаштан не түскен жоқ қой, О, мені ғой, үстіп түссе нормально ғой, екеуден түссе шүкір дейсің ғой бұндай қата. Так, опа, айпе біреулер түсті өңке. Нормально, екеу, төртеу, алтау Ойбай, 8 ойлаш, шатасып отырмын ғой, жеги айып етпеңдер Так. Опа. Бірліктер түспей қойса екен. О, 10 жетон деген әдемі. Так. Негізі мен басым істеп жатқан жоқтар ғой. Бүйтіп анандай бір жұталсып, бір тактикамен істеп жатқан жоқпын бар ғой. Так. Бүйтіп өтірік мынандай істеп көрейік енді, түсіп кетуі мүмкін ғой. Аха. Так, бізде 200 жетон бар. Енді бізде 50 ғана купон қалды. Әп-бәрекелді. Ма жасылды, мынау қызы түсіп кетті екен деп қалсам, түспепті ғой. Так, 207 жетон. 215. Так. Дым түскен жоқ. 10 жетон. 25 қана жетон керек маған. Әп-бәрекелді, зор болды. Мә түсіп кетсе, бір попыткадан түсіп кетсе. Ничего, нормально. Так, тағы бір көрейік. Әйби. Біреу ақ түсті ма не? Так, бүйтіп көрейік. Осымен видеомыз аяқталды десем бәле ғой, құрсын, видеомызды аяқтамаймыз. Так, бізде 230 жетон болды. Ровно бізге 20 ғана жетон керек. 20 жетон енді примерно бір 500 алмазға түседі деп ойлап отырмын енді. 500 алмазға салып келейін. Сөйтеміз, мынау штаниді алып кететін боламыз. Жоқ, бұл жасылдамай, по идее мен осын алам. Так, нақты олайнан көргенші, қазір қалай мынау жасыл. Қайсысы әдемі деп ойлайсыңдар негізінде, өздерің былай. Комментке жазып кетесіңдер ғой, негізінде мынаны алуым керек еді, мә дейсіңдер ғой, ой, неғып бекер алды ананы, үйтуің керек еді, бүйтуің керек еді деп айта саласыңдар осыңдар. Мә деп мен де кейін, ой, мә неғып үйттім екен, неғып соны ала салдым екен, неғып соны ала салмадым екен деп сөйтіп отырмын да менше. Так, по идее өзіме мынаның эффектісі әдемі да, мынаның эффектісі қандай? По идее бұл да нормально, бірақ былай көкке қызылға жетпейді, бәрібір бар ғой. Мынада қанша дегенмен эффект жоқ та, мынаны қарасай, былай қарасаңдаршы. Бірақ әдемі да. Бірақ мына күлгін. Мынау бар ғой, мынау. Бұл да әдемі былай. Бұл да әдемі.
алуға болады по идее ше. Осыны қазір алатын боламыз қазір. Кішкене күтетіңдер. Так, енді видеомызды әрмен қарай жалғастыра берейік. Так, 711 алмас салынды. Так, енді ары қарай беймарал түседі деп ойлаймын енді. Так, 700 алмасқа білмеймін енді түспесе бар ғой. 20 жетон деген білмеймін енді. Так, бай түсіп кетті. Прикинь, түсіп кетті. Май. Мә, мынау деген скрин болу керек. Скрин. Мә, енді жасылды да алып кетем бұл сонда. Май. Шүкір Алла деп, шүкір Алла деп мұң құрсын. Так, шүкір дейікті, бірақ шүкір Алла деп мұң құрсын дегеніз. Шүкір. Бірақ аман есен нормально деп бірдеңе қып шығу, әдет бұл қапты бар емес па? Так, енді до конца 250-ге жеткіземіз да, жасылды да ала кетейік енді. Не болса да. Так, опа. Жасыл түсіп кетсе, үсті бош жерден ашсақ. Так, 243. Мен анан аламын, по идее алалам ба? Так. Бірлерді бермеші маған. Так, все болды. Алынды. Прикинь, жасыл түсіп кетсе, осы бір попиткадан 250 жетон қаймыз. Так, енді достар, бізде дейтін мынау бар, және де бізде жасыл штаны ангела бар. Мә! Құттықтап қоя берсеңдер болды, так, әдемі болды. 50 жетон қалып кетті ма менде? Прикинь, менде 50 жетон қалып кетті. 50 жетон қалса, так, ол жоқ, тұра берсін, по идее ол керек болады маған. Так, айтпақшы, бұл жерде ұмытып кетпейік. Өткен айда дана салынған кезде мен мынайды пополнениедегі заттардың бәрін ұмытып кеткен ғой. Әдемі бір набор шыққан ғой пополнениеге. Сол жерде біреуін аламын дегем. Андай говно-говнолардың бәрін алып келгенмін да. Ең мықтысына келген кезде ше, ең мықтысын соңына қарай қояды. Мынау сияқты типа мықты емес қой мынау. Кішкене арасындағы нормальный ғой, олардың арасындағы нормальныйсы осы болып тұр ғой мынау. Сол сияқты нормальныйсын ең астына қойған, ол есіме шығып кеткен ғой, ал деген мә құрсын кейін есіме түседі ғой. Мать, қалай мынау штаны ангелы достар, қалай? Нормально ма? Так, осындай, дана прокачка мынау қалайтын болсаңдар, осы видеоның астына өз ID-лерін жазып кетіңдер, және де актив. Осы каналда 100 подписчик и 200-300 болып жатса, сендерге де прокачка жасап, анау істеп, алып беруге көмектесіп беретін боламын. Так, енді сет құрамыз ба? Жоқ, сет құрамай әшін көрек кән. Так, әшін көрекші кән. Мать, қараңдар. Так, өлі шалбар. Так, бейтеміз. Мыналардың бәрін құртамыз. Мынау тұрады. Так, пуховик тұрады. Мынау көк бар. Мынау бар. Жасыл қайда? Жасыл қайда? Жасыл қайда? Өлі жасыл штаны қайда? Мать, енді оны түсуді табуды айтса енді құрсын. Мәні. Так, бізде енді 4 штаны ангела түгел болды. Так, бізде бір штаны жоқ по идее, ақ жоқ. Енді келесіде ақ шығып жатса, енді ол ақты да алатын боламыз. Так, мен айтпақшы, мынаның үсті бар, мынаның. Прикинь, үсті бар. Так, мынау жасылға шы. Жасылға по идее маған ұнап тұрған жоқ, неге шы? Жасыл бар емес па? Жасыл шлей сеттерге көп кете бермейді. Мұнан көрекші. Мұнаған лайықты сет жоқ қой менде құрсын. Бит қоя салайын ба, не қылайын құрсын? Жоқ, негіз болды дұрыс емес. Так, мұнау өші дұрыс емес. Саске. Жоқ, бұл да болмайды. Сет құрауға менде желание да жоқ, идея да жоқ қой. Так, бетеміз. Так. Бір киім болу керек, по идее осыған ұйқасып кететін дейші. Құрсын алу бен сет құраймай атқанымыз қалай кетті өз. Так, достар енді, так, нет тағамыз, не екеміз Мә құрсын, неге? Мен нан кесайыншы, мақыл, өтірік кесалдым әшін. Андай қымандар. Сет құраймайсың ғой деп жүрмендір, так, әшін просто так кесалдым әшін. Әшейін кей отырмын бұн. Анандай деп ойламандар, құраған сеті ғой деп тұрмандар. Так, енді бізде келесіде, так, біз айтпақшы пропусты сатылмай айландырықшы нерден. Кім білет түсіп кететін жар.
90 дейді. Көреміз да бір попытка. Бір көрейік, не түседі екен. Ой, бұл ұрсын керек емес. Таста ұрсын керек емес. Түспейді бәрібір. Так, 40-қа тұр екен. Бізде 33 бар. Опа. Өңкей біреулер ма? Жоқ, нормально. Үшеуімен екілік бар екен. Так, тағы да бір көрікші. Осының купонын көбейтіп қойыншы да. Купон дегенде жетон деген ма? Жетондарын көбейтіп қойсам, келесіде алу оңай болады да. Кей кезде андай дана саламайтын жағдай болады кей кезде. Сол кезде үшін мына жақтан жетоннан бүйтіп ала саласың. Траверстің запасқа. Опа. Түспейді, нерден, никак түспейді. Так, 71 жетон болды. Опа. Все. Түспейді, по идее. 78 болды. Так, главный мынаған жетеді. Мына біреуіне жетіп тұр ғой. Нормально. 84 болды. Так, 20-ға не бар өзі? Айландырылатын не бар өзі? Так, 20 алмазға бірдеңе келе ма? Бұны айландырып қойдық. Мынау түспейді бәрібір, білем бұны. Так, жоқ, золотой купон керек емес. Келесі видеода, общем, эволюция айландырық, давайте. Осымен енді мен видеоны аяқтайын. Бүгінгі видео өзіме нормально болды. Өзім өйткенше өзім енді сендерге нормально болмаса да, әйтеуір өзіме нормально болды. Енді өтірік болса да, ойбай күшті деп жазасам, бір қуанып қаламын ғой, мен өтірік болса да бар ғой. Сөйтесіңдер да, и потом ID-лерін жазып кетіңдер. Так, ID-лерді жаза салып, сразу анау аккаунттарына кіріп күтіп отырыңдар, қашан алмай жібереді деп өйтіп жүрмеңдер. Андай боласыңдар, активный боласыңдар ғой. 100-200 подписчик болады, сол кезде уже андай қыла беремін. Кім көзіме көрініп жүр, соған лақтыра беремін ғой, дейіне қарайшы. Ал енді сендермен бірге болған Зага, ал давайте амандықта жүздескенше аман сау болыңдар. Давайте.